Олар тағдырдың маңдайға жазғанын орай жанардан айырылды. Олардың әлемі саусақ ұшындағы өзгеше әлем. Олар өмірді біздерден басқаша жүрек көзімен көреді. Блин, че стоишь, а нам на че не подходишь ты? Мы там, ты где, Дим? Я слепой, да? Қазіргі таңда әлемде 284 миллион адам көру қабілетінен айырылған. Соның 160 мыңы Қазақстанда өмір сүреді. Қоғамымыздың осынша көп бөлігін құрайтын зағип жандардың қала ішіндегі қозғалысында қолайсыздық мәселелері әлі күнге дейін өзекті. Және біз жанарынан айырылған жандардың күнделікті өмірде кездестіретін қиындықтарын жеңілдете алатын құрылғы ойлап таптық. Сәлеметсіздер ме? Менің есім Оңдаған Нұрлыбек. Менің есім Асанов Мырзалы. Біз зағип жандарға өзіміздің Дофай көзілдірігімізді ұсынамыз. Көзілдірік зағип жандардың күнделікті өмірдегі қозғалысы мен олардың қоғамдық комплекс мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Дофай көзілдірігінің техникалық құрылымына келетін болсақ, ол бізде бірнеше құрам бөліктерден тұрады. Оның ең бастысы наноплатасы, сонымен қатар ультрадыбыс датчиктер, батырма және динамик, сонымен қатар Bluetooth модулінен тұрады. Және де біз ұлғайтқышты қолданған болатынбыз. Жұмыс жасау принципіне келетін болсақ, бізде ультрадыбыс датчиктерінің бір бөлігі ультрадыбысты шығарса, екінші бөлігі шағылған ультрадыбысты қабылдап алады. Және алынған ақпаратты бізде наноплатасына жібереді. Бұл жерде барлық ақпарат кодтағы шартқа сәйкес өңделіп, динамикке сигнал береді. Сонымен қатар біз Bluetooth модулін MIT App Inventor арнайы бағдарламасы арқылы жасалған қосымшамен байланыс орнату мақсатында қолдандық. Қосымшаның функционалдығына келетін болсақ, бізде біріншіден төтенше жағдай кезінде зағип жан мына батырманы басу арқылы көмекке шақыра алады. Яғни бізде қосымша автоматты түрде белгілі бір бұған дейін жазылған номерге қоңырау шалатын болады. Сонымен қатар сәпшене, яғни сол орналасу орнымен сәпшене жібереді. Екінші бізде функция, ол навигация функциясы. Бізде бастапқыда үш негізгі орын белгіленді, және қазір осы батырманы басу арқылы сол орындарға маршрут салатын болады. Location 1. Құрылғымызды практикалық тұрғыда сынау үшін біз көзілдірікті өлкеміздегі зағиптар үйіндегі мүгедектерге ұсындық. Кедергі жақындаған сайын динамиктан шығатын дыбыс та қаттырақ шығады. Бұл зағип адамға кеңістік жайлы тереңірек түсінік береді. Ал екінші ультрадыбысты датчик кері шарт қоюдың арқасында шұңқырларды анықтай алады. Долфай көзілдірігін сынап көрген зағиптар бізге өз сезімдермен бөлісіп, кері байланыс берді. Тестілеу арқасында жобамыздың даму бағытын тауып, зағип адамдардың ұсынысымен жаңа мәселелердің шешімін таба білдік. Жоба аясында жиналған нәтижелердің арқасында ілгеріде көзілдірігімізді әрмен қарай дамытып, оны зағип жандардың өміріне ұтымды пайдалану біздің басты мақсатымыз. Жарқын болашағын жанарының артында көретін жандарды қолдау біз үшін міндет.